сәлеметсіз бе? Шешім бар хабары тыңдап тұрмын. Армағайын Алматы арнасында шешімі бар бағдарламасы. Жер бетіндегі ең жасқаншақ жүрек, жалғыз қалған әйелдің жүрегі. Жалғыз қалған әйел, ана, желдің өтінде тұрған шыраққа құсайды. Оның жалп етіп сөнуі де, жарқ етіп жануы да желге байланысты. Біздің кейіпкеріміздің тағдырындағы бұл жел жауапсыздықтың, қатыгездіктің, жаны ашымастықтың, ауыр тұрмыстың, шарасыз тірліктің желі. Сол шырақ жеті баланың жүрегіндегі жалғыз жылу. Сюжет көріп алайықшы. Что кста да жазда да жунамс. Чайнде бужерде джунганда арасында калмыз. Сошун иде душпаган калмыз. Жет баламдар. Жалгыз басты. Сонун жалдамал патерде турамыз. Жалдаймыз жок патер алууга. Мына туруп аткан патерибиз. Іші суық, от жағамыз, от жаққан менде қатты жылмайды. Жан-жағы тесік, крышалар тесіп тастаған. Әкем кет қаған менде мамам, бізге қарауға тұрсап. Қолынан келгенше жолымызды ашып, өзін жылатпай отырсап. Солға табыстағатын езеті қиналап. Үлкен ұлым студент, ақыл оқиды. Сұбалам оқуын төлейміз деп. Екі ұлым интернатта талғарда, проезе, кейін кешегіні түлі алмай, соны онлайннан жылдам ақшадан ақша алғанбыз. Соны қазір ақшасы түлі алмай көбейіп кеткен. Соған мүмкіншіліктер болса деген жағдайым жоқ, денсаулығым дұрыс келмейді. Өзім жұмыс істеп, өзім аяққа тұрып кеткен келеді. Мына қызымды балабақша орналастырып берсе деген ойым бар. Балдарым өзім аяққа тұрғыз десем, не деймін, арасында балдарға көрсетпей қысылып жылап та аламын. Мен үлкейгенде мамама көмектесіп, қайырмаған қалай. Мама үйдегілерге көмектесіп, қандастарыма киім алып, мамамды жылап та отырсам. Көз жүрі мамам уайымдайтын, жылайтын. Басты кейіпкеріміз Светлана Шүкірбай әпкемізді ортамызға шақырып алайықшы. Светлана, келіңіз, саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Әй, балғын, келіңіз, төрге жайғасыңыз, төрге шығыңыздар. Келе ғой, ой, айналайын. На, балалардың екеуі келмей қалған екен, енді олар ер жетіп қалған ғой, кішкені үй алған екен, солай шығар. Е, намысқандып үй алған. Жақсы, қош келдіңіз, әпке, студиямызға. Нау, сіздіңгі ертеңгі панаңызда, қорғаныңызда, қамқорыңызда осы балалар ғой. Аман болсын барлыға. Бұл қарындастарымыздың, ініміздің аттары кім екен? Аттарыңды айта қойыңды. Кім? Марал. Сенің атың кім? Ұшыға. Ініңнің аты? Әділхан. Әділхан. Сабрина. Талталат. Жаңа мамама көмектесейім деп сөйлеп жатқан сен ба, Әділхан, сюжетте? Әй, бәрекелді. Аман бола ғой. Құдай көп көрмесін, әпке. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, құдай жақсы. Сюжеттен көрдік. Біраз жағдайларыңыздан мәлімет алдық. Енді қанша жасыңызда тұрмысқа шығып едіңіз? Негізі 15 жасымда шыққан. 15 жасыңызда? Ол біздердің бұлай жағдай болды. Біздер
Өзбекстанда тұрғаннан кейін, өзбектермен араласып отырғаннан кейін, өзбекке қашып кетпесін деп, біз қазаққа ұзатады да. Мен бес ағам болған. Содан кейін ең кішкентай болғаннан кейін мені ерте ұзат жерді. Әкем ауырып жүрген, соң әкем көріп кетсін тойды деп. 15 жасымда шықтым. Жолдасыңыз өзіңізбен қатар ма еді? Жоқ, ол кісі 7 жас үлкен. 7 жас үлкен. Ол кісі 23 жасында болды. Сіз сонда оқи алмадыңыз ғой? Оқи алмадым мен. Оқи алмадыңыз. Тұрмысқа шыққан соң жағдай болмаған шығар оқуға? Оқуға жағдай болмады. Құмдыққа, анадай, мал бағатындарға тұрмысқа берді мен. Қалай дейсіз? Қандай Шопанға бардым да. Тұрмысқа. А, Шопанға тұрмысқа шықтыңыз ғой. Мал бағатын Шопанға. Сонда ол жолдасыңызбен өзіңіз танысып едіңіз, жоқ сізді жаңа ағаларыңыз әкеп таныстырып ұзаттып жіберді ма? Жоқ, ағаларым емес, ең үлкен әпкем. Бізде өйтіп сұрап отырмайды, сөйлесесің ба, жоқ па, ондай жоқ, заң болмады ол кезде. А, сұрамайды. 93 жылдары ғой. Сөйтіп ұзатып жіберді. Туған әпкеңіз бар ма сонда? Сол әпкем бар, иә, ауылда ол кісі. Ең үлкені болып тұр ғой? Ең үлкен. Шешімді сол кісі қабылдады? Шешім сол. Анам жоқ еді ол кезде. Мен анамнан 13 жасымда қалдым. Содан таныстыңыз, үйлендіңіздер, шаңырақ көтердіңіздер. Ары қарай не болды? 19 жасымда Әмірханды босандым. Ол кезде 96 жыл болды. 96 жылы. Сосын 98-де босанып едім, ол балам шетінеп қалды. Сосын 2002-де Қажымхан болды. 2004-те Ұшыға болды. 2005-те Марал. Сөйтіп 7 бала босандыңыз, иә? 7 бала босандық. Бір қошеметтеріңіз енді, 7 бала. Елге қашан келдіңіздер Қазақстанға? 2005-те. Жоқ, 2002-де келдік. 2002-де. Келген соң не жұмыс жасадыңыздар? Қайда тұрып жатсыздар? Қайда тұрдыңыздар? Базарда палау пісіріп саттық. Тіршілік, марлы тірепкі саттық, сөйтіп жүрдік. Сол кезде осы тұрып жатқан хозяйымыз дачасында тұрдық. Сөйтіп жүрдік та, қайнатамыз келді. Келгеннен кейін хозяин, сіздер бөлек тұрыңыздар, біздің жеріміз бар, сол жерге барып тұрыңыздар, мына кісі бар, өлмелі шал деді да. Иә. Қайнатам қолымызға алып, сол жер, жаңа тұрып жатқан жерде тұрдық. Сосын ол кісі қайтыс болды, 3 жылдай тұрдық қолымызда. Оңтүстікке келдіңіздер ғой? Осы жерге, осы Алматы облысына келген екенсіздер ғой. Сосын ол кісі қайтыс болды, жерледі. Содан кейін уже күйеуім 2-3 жылдан кейін өзгере бастады да, андай қылықтарды көрсетіп, жаңа жұмысшылар ақшасын тауып бере алмай, ол кісілер келіп біздерді угрожать етті, сөйтіп араққа беріліп кетті ол кісі. Қанша жыл бұрын болған оқиға? Жаңа күйеуіңіз өзгере бастады деп отырсыз. 3 жыл бұрын. 3 жыл болды. Иә. 3 жыл алдын. Содан кейін ақырын бірден істеген жоқпын енді, мен бірден ажырастым, өзі кетіп қалды. Содан кейін сотқа беруге, жүгінуге амал неткен жоқ енді. Сотқа беруге. Енді мына балалар отыр, әрине көптеген сұрақтарды тәптіштеп, мәселелерді сұрай бермейік. Бірақ енді мына көрермендер ойлайды ғой, ол кісі қазір қайда? Ол кісінің хабарымыз жоқ қазір. Хабарларыңыз жоқ? Жоқ, жоқ, хабар. Не жағдаймен үйден шығып кетіп еді? Сол ақша, араққа беріліп кеткен. Ішкілікке салынып кеткен. Елдердің ақшасын алып бере алмай. Оған қандай да бір себеп болды ма? Сол жұмысшылар жұмыс жасап, жұмысшылардың ақшасын алып бере алмай. Алып бере алмай? Иә. Бригадир болып па еді? Бригадир болды. Оның алдында қалай, мына балашаға қарауы? Оның алдында келеді-кетеді жұмыспен сол. Күн көрістеріңіз бірақ жақсы ма еді? Бұл кезде қайнатам бар кезде жақсы еді. Сосын мен ақырында базарға шығып жүрдім. Ол мән бермейтін еді, сөйтіп-сөйтіп өзі жаңа жұмыс дұрыс болмай, әйтеуір бірдеңе кедергі болса бізден ашуын алғысы келеді. Сонымен өзімен өзі сөйтіп кетті ғой. Светлана апайымыз көп балалы әрі асыраушысы жоқ ана ретінде көмекке мұқтаж жандардың қатарында. Сондықтан бұл кісілерге қандай да бір көмек қарастырылып жатыр ма? Сол жағын анықтау үшін біз Алматы облысы Қарасай ауданы іргелі ауылдық округ әкімдігіне барған болатынбыз. Сюжет көрейікші. Светлана Шүкірбайына бойынша айта кетсек, Көксай ауылының тұрғыны, 105-ші үй Ашабар көшесінде тұрады, 7 баласы бар, студент.
2019 жылы 22 мамыр айынан бастап атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Ай сайын 162.559 теңге алып отырды. Сонда жаңаға соңғы айға дейін 975.000 теңге алып отырды. 2020 жылы заңға өзгеріс енгізілді. Жаңа формат бойынша біз Светлана ханымға ұсыныс бердік. Жұмыспен қамтудың барып, жұмыссыз ретінде тіркеліп, болмаса басқа вакансия бар деп айттық. Үшінші мәселе оқуға қатысу болады деп айттық. Әртүрлі маман бар оқуда, оқыған кезде стипендия төленеді. Стипендия төлегеннен кейін жаңаға бір ай сол стипендия алғаннан кейін, содан кейін бізге келіп қатысса болады. Одан басқа жаңаға біздің жаңағы демеушілердің арқасында осы ауылдағы кәсіпкерлердің арқасында біз жаңағы азық түлік болсын, ақшалай көмек болады, біз беріп отырмыз. Қазір қайда тұрып жатсыздар? Жаңа сюжеттен көрдік, бір пәтерде тұратын сияқтысыздар. Поселок Көксай, көшеміз Атчабарова, Құрғышада тұрамыз. 105 ада тіркеудеміз. Тіркеудесіздер. Пасылкада, иә. Тұрып жатқан жерлеріңіз сол жер ма? Иә, жаңа көрсеттім. Пәтер ғой. Пәтер жер. Қанша төлейсіздер айына? Алдын төлеп тұрғанбыз 15.000-нан. Қазір осы хазин тоқтатып тастат, жағдайымыз жоқ, условия жоқ, көмектесін жарайды деп. Алдына төлеп тұр. Жақсы. Қазір коммунальный услуга, газдарын өздеріміз төлеп тұрды. Ал енді күн көрістеріңіз қалай болып жатыр? Кіріп жатқан кіріс бар ма? Кіріп жатқан кірісім осы январь айынан бастап 10.500 әр балаға, 6 балаға 63.000 алам. Студент олма, оған бермейді, уже 22-ден 23-ке қарап кетті. Сосын алтын алқам 16.000 бар, сонымен кіретін кірісім 81.000. 8 адамға шаққанда 10.000 теңгеден. На балаларыңыз демалыс күндері жұмыс істейді деп естідік. Не жұмыс істейді балалар? Бірге мен өзіммен барып, орк үйге неге барып жұмыс істейді. Бірге алып барам. Пасудаға барам арасында балдарым демалған кезінде. Жаңа бір кісілердің үйлерін барып, иә, үйлерін барып жинастырасыздар, тазалық. Тазалаймыз. Арасында сол шақырып қалады, сөйтіп барамыз. Ыдыс-аяқ жуамыз. Мейрамханаларда ма жоқ, жеке үйлерде ғана ма? Жеке үйге де барамыз, мейрамханаларға да барамыз. Енді мен көп балалы деп шақырады, сосын андай тамақ нелер ауыспаса береді. 2-3 күн тамағымыз асыраймыз сонымен. Балалардың екеуі интернатта екен. Үшеуі интернатта ма? Қайсылары? Сабрина мен Әділхан Талғарда интернатта, Марал 17-ші мектепте интернатта. Қалай енді жағдайлар? Жағдайлары жақсы, енді қасымда болып, қасымда бірге үйден қатынаған дұрыс еттігім, жағдайымыз болмаған екен сол жерге. 5 күн сол жерде жатады, 2 күн қасыңызда ма сонда? Ол Марал. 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 Бұлар бір айлап, екі айлап. Бір айлап, екі айлап сол интернатта. Енді мен барсам, кегездер директор бергісі келмей тұрады, апарып әкеле бермеңіз деп та, енді бұлар маған звонды айтып, мама сағындық сізді деп. Енді сонымен амал жоқ, енді сол кісілер тыңдаймыз арасында, бұлар жыласа барып алып келем. Әрине, бұл балалардың психологиясына әсер етеді ғой, енді сағынады аналарын, бауырларын сағынады. На тұрғын үйге кезекке тұрып бедіңіздер? Осыдан өткен жылы апрель айында тұрдым. 1861 екен, бір айдан кейін келді қаттама. Тұрғылықты жеріңіз бойынша? Тұрғылықты жерім бойынша. Сөйтіп осы жақында, бүгін барғам 449 орын екен. 449 орынға келіпсіз. Дәл қазір жарнама Алматы арнасы қосулы болсын. Бұл шешім бар бағдарламасы. Біз жалғастырамыз. Жаңа енді мына журналистерден де естіп қалдық. Мына күйеуіңіз бір жарақат салған дейді. Иә, осыдан Сабринаны босанғаннан кейін иә, пышақтап, өзі де білмейді, сол реанимацияда 3 күннен кейін мен туыстарым естіп, сөйтіп келіп милицияға берді, соны шыққаннан кейін кешірім бер деп қайнапам жылап қоймады, сосын кешірім берді, мен сонша бала шаға бар ғой деп. Туыстарыңыз қайда тұрады? Әпкем қайтыс болып кетті өткен жылы. Мына жолдасыңыз жағынан
жолдасыңыздың туысқандары қайда тұрады? Қайнағам ауылда тұрады. Ауыл деген де біз енді түсінікті болу үшін. Ел қала деген Қарал-Пақстан деп айтыңыз. Қарал-Пақстан не дейді, республика ел қала районында. Демек ол жақтан келгенде сіздің күйеуіңіз ғана келген болып тұр ғой? Иә, сол күйеуім келді бізден. Студиямызға бүгін қонақ болып жазушы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Құдияр Біләл ағамыз келіп отыр. Аға, қош келдіңіз. Аға, енді бағанадан бері мына сюжеттен көріп отырсыз. Әпкеміздің жағдайын, мына бала шағаларының жағдайын естіп отырсыз, тыңдап отырсыз. Не айтасыз, аға? Жалпы Светлана қарындасымыз сияқты тағдырлар саусақпен санарлық емес, Қазақстанда өте көп. Ал бұл қарындасымыздың тағдырына қатысты екі жағдайға назар аудару қажет сияқты. Бірінші, алтын алқаға қол жеткізген көпбалалы ана. Бұл мемлекеттік саясат. Алтын алқағанды дәріптейміз, насихаттаймыз. Жаңадан шаңырақ көтерген жастарға тілек айтамыз. Өбірлі шөбірлі болыңдар. Қазақтың батасы ғой енді. Өсіңдер, өніңдер деген тілек айтылады. Сол өскен, өнген шаңырақтың бірі алдымызда отыр. Соны осы тағдырды үлгетеміз бе? Бұл бір. Екіншіден оралман тағдыры алға шығады. Сыртта қаншама көз сүгіп осы мемлекет деп отырған ағайындарымыз бар сыртта. Қытайда бар, Ресейде бар, Өзбекстанда бар, жеті бартылады. Солардың барлығы елеңдеулі. Барғандардан хабар алып тұрады. Солардың қал жағдайы қалай екен. Солар ел болып кетті ма? Ағайын мемлекет соларды қалай қабыл алды? Тағдыры қалай? Деген сауал алда тұрады. Сонда осылай деп біліп отыр барлығы де. Сонда не үтінеміз біз? Қалай қабыл алдық дейміз? Тұр ғой көз алдында. Жаңа көрдік қой енді. Қалай тіршілік етіп жатқандығын. Иә. Бұл екі. Жалпы қазақы ұлттық тәрбиеде өскен бала Светлана көрініп тұр ғой. Және ол жақтағы ағайындардың да пейілін аңғартып тұр осы жерде. Жатқа кетпесін, қадағыма барсын, ұлттық сезім тұр. Жасына қарамады, ағайын берді де жіберді бір қадаққа. Ал сол қадақтың баласы қайда қазір? Сол сенім артқан. Өзбекке барса мұндай болмас па еді? Сонда өзге ұлтқа бар деп насихаттаймыз ба? Жаңа бауырымыз қайда? Осындай сан салалы сұрақтар бірінен кейін бірі жауабын күтіп алдымыздан шыға береді. Бір әйелдің бас иығына түскен салмақты екінші қайыры бар әр нәрсенің де. Мына бала ертең көріп өсті мына Әділхан. Әділханның жаңағы сөзіне сүйсіндім. Бұл баланың тәрбиесі бөлек. Содан сабақ алды. Анамды жылатпаймын дейді. Ол сөзді есейген, шаңырақ көтерген, отбасын құрғандар да айтуын екен саяқ. Бұл екінші жағынан көрген қиындықтың бір қайыры болады дейді ғой, сол қайыры шығар. Ол күнде келеді. Халық көріп отыр. Сол халықтың қолдауы, ниеті, батасы сіздерді мына қиындықтан алып шығады. Сол күнде көрдім. Рахмет аға, тамаша, тамаша пікір айттыңыз. Бізге студиямызға қонақ болып Асар Уми әлеуметтік қорының психологы Бауыржан Ахметов бауырымыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Тәуке, мына байқағанымызда енді апай осы уақытқа дейін жолдасына сенім артып отырған, аяқ астынан былай жағдай өзгерген. Осындай жағдайда әпкемізге қандай кеңес берер едіңіз? Енді еркек азаматтар қиындықты көрсе енді барлығы емес. Бірақ та қазіргі уақытта мінекей 21-ші ғасырдың сондай бір қалай айтсақ азабы деп айтамыз ба, ол кейбір еркектер соған шыдамай отбасын тастап кетіп қалады. Енді біздің қайырымдылық қорға келген өтініш білдірген отбасылардың барлық енді 99% өмірлік хикаялары бірдей. Иә, жалпы біздің мынау бағдарламамызға да кейін кезде осы әпкеміз сияқты жалғыз бастанылар көп хабарласады. Барлығының да ер азаматтар орта жолдан тастап кеткен. Өкінішке орай. Бұның себебі не? Енді көрдіңіз бе? Былай айтқанда атам қазақ әрқашанда айтқан ғой, иә, ер азамат отбасының жаңағы әкесі асқар тау, тірегі
Бірақ та қазіргі, бұл айтқанда феномен деп айтамыз ба, немесе ол жаңағы сондай бір қызық нәрсе, қазіргі уақытта, егер бұрынғы кезде адамдар өзіне сенсе, өзінің жаңағы бір еңбек жасай алатын күші бар, соған сенген. Бірақ та қазіргі уақытта енді жаңа технологиялар. Ол кезде туыс туғандар да өте жақсы көмектесіп тұрған ғой. Ол кезде туыстық, ағайындық байланыс өте мықты болған. Рас. Қазіргі уақытта көбінесе отбасылардан осы туысқандармен қарым-қатынас қандай деп бірінші сұрақ қоямыз. Сонда ең жиі кездесетін жауап олар өз проблемаларымен өзі. Олардың өздерінің жаңағы бас аурулары көп дегенде бізді оларға ауыртпашылық жаңағы көрсетпей осы жаңағы өз күнімізді өзіміз ғана көріп жатырмыз деп. Сен тимесең, мен тимеймін, бадырақ көз деген бар ғой. Рас. Сол себептен мынау біздің Асар Умме қайырымдылық қордың нақты миссиясы, мақсаты осындай отбасыларға көмектесу. Жақсы, рахмет. Дәл қазір жарнама Алматы арнасы қосулы болсын. Бұл шешім бар бағдарламасы. Біз жалғастырамыз. Қоғамда қайырымды жандар көп. Сондай жандардың бірі Шабыт тігін шеберханасының басшысы, кәсіпкер, белгілі актриса кейіпкерімізге қолдау көрсетті. Ол кім болды екен? Сюжетке назар аударайық. Бұл біздің Шабыт оқу орталығы. Бұл жерде бізде ақылы түрде оқитын қыздар да бар, және де Атамекен қолдау орталығынан келген қыздар да бар. Олар бізде Атамекеннен келген қыздар тігістің тура тігістен бастап, жаған үйренеді, неше түрлі балақты қалай салу керек үйренеді. Екі айдың ішінде олар теория жүзінде өте көп нәрселерді үйренеді. Және де оларға бір ай практика қарастырылған. Одан кейін бізде және де үлкен сех бар, сол сехқа оларды жұмысқа орналастыру қарастырылған. Осындай өндіріс орталықтарына жұмысқа келеді. Яғни біз жұмысқа аламыз, немесе басқа жерлер алады. Бізде мысалға қазір шыққан бірінші оқушыларымызды көп енді цехтар алып жатыр. Біз оларға жұмыспен қамтамасыз етуге тырысамыз. Қалай бітіріп шығады, бізде барлық тігіншілер жұмыссыз қалмайды. Сондықтан жұмыс бірінші кезекте міндетті түрде жаңағы тігіннің қыр-сырын білу керек. Кішкене болса да іргетасы дейміз ғой, іргетасы базасын білу керек болады. Сондықтан соны білгеннен кейін міндетті түрде ол өзінің алға қойған мақсатына жете алады. Яғни жаңағы жұмысқа кіреді, кейіпкерімізге жаңағы әртүрлі. Мынандай ұжымда жұмыс істеген кезде бұл енді әртүрлі мерекелік отырыстарымыз болады. Сол сияқты бір жағынан көңіл күйге де әсер етеді. Екінші жағынан бұл жаңағы әлеуметтік өзінің жағдайын кішкене көтергенге де көп әсер етеді. Бұл жаңағы күнделікті айлығы уақытында алынып тұрса, мынандай бір ұжымда бұл жұмыс істесе, көңіл күйі жақсы болса, өзі таңертең келіп кешке қатты жаңағы шаршамай жұмыс істейтін болса, ол міндетті түрде тез арада жаңағы ортаға сіңісіп кетеді, және тез арада аяққа тұрып кетеді деп айта алар едім. Қошеметтеріңіз. Апке, көріп отырдыңыз ғой сюжетті. Сюжетте көмектесеміз, үйретеміз, жұмыс қаламыз деп отыр, иә? Қалай, бар ма көңіліңіз, өзіңіз осы істі жақсы көрем деп айтқан екенсіз? Иә, көңілім бар. Тігіншілікті үйреніп? Үйреніп, соны алып кетсем, осы балдарымды аяққа тұрғызсам деген ниетім бар. Алла қаласа. Әйтпесе, бұл жаңа Гүлшарат әріптесіміздің шеберханасына көп ешкімді ала бермейді, оны білеміз. Енді мына ұжымның, ұжым бар, басшылығы бар, барлығы араласып жатып, осындай тегін оқытам деп отыр. Оқуға барасыз ғой, тегін оқуға? Барам, иә. Осы ұйымдастырған кісілерге де рахмет. Алла жарылқасын малына. Жоқ, жұмыс істеуіңізге кедергі бар ма? Кедергі бар қазір. Енді балаларыңызға алаңдайсыз ғой? Салтанатқа алаңдаймын. Осыны балабақша берсем, сөйтіп барсам деп. Иә. Оқуға қатысам. Тастап кете алмайсыз ғой? Тастап кете алмаймын. Иә, біздің ұжым бұл мәселенде ретін тауып беруді ұйғарды. Сюжет көрейікші.
Осы біздің балабақшамыз. Балабақшам үш қабаттан тұрады. Балабақшамызда 80-ге жуық бала тәрбиеленеді. Осы жерде 20 бала тәрбиеленеді болашақ тобында. Балалар осы жерге тамақтарын ішеді, сабақтарын оқиды. Осы жерде балдарымыз түскі асын ішіп болғаннан кейін демалып алады. 1-2 сағат. Балаларын жатуына тәрбиешілері өздері көмектеседі. Мектепке дайындық сабақтарын өтеді. Бүкіл сабақтарын, тапсырмаларын осы жерде орындайды, телевизор көреді. Осы бөлменің ішінде барлық жағдайлар жасалған балдардың. Егер қаласаңыз, осы балабақшаға балаңызды қабылдауға әрқашан дайымыз. Қошеметтеріңізбен Арафат балабақшасының иесі Сәния Абжаппарованы ортамызға шақырсақ. Сәния, келіңіз, қош келдіңіз, қош келдіңіз, келіңіз. Сізге шексіз алғысымызды айтамыз. Осылай бізге үн қатып, көмектесуге жәрдеміңізді бермекші болып жатқаныңызға, әпкемізге. Балабақша қай жерде орналасқан? Балабақша Алатау ауданында, Теректі ықшам ауданында орналасқан. Балабақша 80 баланы қамтиды. Мемлекеттік бағдарламамен жұмыс жасаймыз. Мына кісілердің тұратын жерінен алыс болып тұр ма сонда? Жоқ, жақын екен. Мен, жақын бекен? Yeah. Балалар таситын арнай көлік. Иә, yeah, арнай көліктер бар бізде. Арнай көліктер yeah. бар, иә? Yeah? Тәрбиешілер өздері алып кетеді. И кешке апарып тастайды. Өзіңіздің қолыңызға тапсырады. Енді әрине бұл кәсіп қой, балабақша деген кәсіп. Енді ол арнай бекітілген бағада бар ғой ол жерде. Сіз кейіпкеріміздің нау кішкентай қызы Салтанатты тегін алайын деп отырсыз ба? Иә, тегін аламын. Сәнияға осындай үлкен бір қошемет болсыншы сізге. Алла разы болсын. Әпке, күйеуіңізге, күйеуіңізден алимент өндіріп алу үшін сотқа жүгініп пе едіңіз? Ресми некеде барсыздар ма? Жоқ, некеде жоқпыз. Ресми некеде жоқ. Жоқ, некеде болғанбыз. 3 жыл болды ажырасқанымызға. Құжат бойынша ажырастыңыздар ма, ресми? Жоқ, ресми ажырастық. Ресми дегеніміз жаңағы неке куәліктеріңіз. Иә. Сонымен ажырастық. Апрель айында мен бердім өткен жыл алиментке. Сосын жақында тағы бердім өткен жыл ноябрьда. Иә. Yeah. Тағы да бердім. Ол кісіні іздестіріп жатырмыз деген данныйларын қарап жатыр. Ешқандай хабар жоқ. Хабар жоқ. Әлі, иә. Жақсы, біздің студиямызға қонақ болып ақын публицист Зәмза Қоңырова апайымыз келіп отыр. Апай, қош келдіңіз. Апай, енді сіздің осындай жағдайларға бей-жай қарай алмайтыныңыз білеміз. Айтады ғой, ақынның жүрегінен өтеді бірінші деп. Қандай жағдай болса да. Алды мен мына балалардан бастайыншы. Мен осы Әлихан деген баладан мен өте қатты үміт күтіп отырмын. Мынау балалар, сендер аналарың жалғыз өзі тұрмаңдап жүр. Бірақ кішкене ес біліп қалдыңдар ғой. Бір нәрсе біздің қоғамда қазір жетіспей жатқан нәрсе бар. Ол әлгі өткенге топырақ шаша береміз. Кеше Совет үкіметінің кезінде жақсылықты жариялайтын, жамандықты жасырып қалуға тырысатын, себебі үйретпеу керек. Анау жамандыққа бейім адам бір жамандық туралы көргеннен кейін соған қарай бейімделеді түседі. Ал енді жақсылық деген нәрсе, ол әр нәрсе, әлгі орысша айтқанда заразительный, қазақша айтқанда да ол жұғысты болады өзі шын мәнісінде. Иә, кейде айтады дінде, ой, бір қолыңмен істеген жақсылықты келесі қолың білмесін деген секілді нәрсені. Ол жеке-жеке адамның өзінің жеке басына байланысты. Ал бірақ мына қоғамдық телевидение, радио, газет, тағы басқа секілді көрші көлем көрген адам дегендер айта жүрген дұрыс. Оның өзі жұғысты болуға тиіс. Осындай адамдарды біз қазір жарияға жар салып тұрып айтып жүруіміз керек. Сонда әр қайсысы да өзінің жаңағы көршілерді, қазір жұрттың бәрі де шынын айтқанда адамда құн жоқ, ала қағазда ғана құн болып қалған жағдай болып тұр. Иә, заман өзгертеміз, заман емес, адамдардың құлқыны өзгерді. Ал енді бүкіл осы бағдарламаға да ұзақ ғұмыр тілеймін, айналайын. Әумин. Иә, осындай жақсылықтарды жариялаға жар сала жүрсеңіздер. Сосын енді балалар, сіздерге және бір айтатыным, 7 баланы туудың өзі оңай емес. Себебі бүкіл денесіндегі кальций, басқа да минералдың бәрі сендерге кеткен.
Енді сендер соны, өздеріңнің мейірімдерің менен, көмектерің менен, тек қана сен бізді асырауын керек, деп мамаларыңыздың мойнына мінбей, мамаларыңызға көмектесе жүріңіздер. Әрине, ағаларыңыздар, апаларыңыздар көмектесіп жатыр. Қазір сіздерге ондай көмек керек. Бірақ естеріңнен шығармаңдар. Ертеңгі күнде өздеріңіз адам болып кеткен кездеріңізде, осы ағаларыңыздай болған кездеріңізде, сендер де көрші көлем, тағы басқа көздерін көрген, жақын білген жерлерде басқаға да көмектесе жүруді ұмытпаңыздар. Рахмет апай, пікіріңізге. Светлана әпке, енді мына балалардың оқу ақысы, киім, тамағы, жол шығын деп біраз қарызға батқан екенсіз. Солай ма? Неше жерден несие алған едіңіздер? Иә, солай. Шынын айтқанда, жылдам ақшадан 4 жерден алғанбыз. Жауап жүрген едік та, бір жағдайлар болып, құя алмай қалып, несі үстінде несі... Жалпы сомасы қанша? Кеткен. Біреуінде 60 мың, біреуінде не өзін алғандарымыз. Жалпы сомасы. Қазір болып тұрған. Бәрін қосқанда. 800 мың болып кеткен. 800 мың. 200 мыңнан 800 мың болып кеткен. 200 мыңнан 800 мың. Иә. Бұл шешім бар бағдарламасы. Біз жалғастырамыз. Қалыпты адамдарда жалғыз жүрек болса, аналардың қанша баласы болса сонша жүрегі бар. Яғни, ана баласын ойлап, уайым жейді, мейлі ол тіпті есейіп кетсе де, ана үшін ол әлі бала. Біздің кейіпкеріміздің де жүрегі ауыратын бір жайт болса, ол тұңғышының несиесі. Ол кісі баласының несиесі жабылмайынша, жүрегі тыншып, тыныш жата алмайды. Сол себепті біз осы мәселе бойынша біршама жерге хат жолдаған едік. Тиісті жауапты алдық. Енді сол бойынша апайдың үлкен ұлы мен әрекет ететін боламыз. Студиямызға қонақ болып актриса Лиза Серікова ханым келіп отыр. Лиза әпке, қош келдіңіз. Енді мына кейіпкерлерімізбен танысып отырсыз, сюжетті көріп отырсыз, не ой түйіп отырсыз? Бұл кісі Қарақалпақстаннанмын деді. Негізі мен де Қарақалпақстаннанмын. Жаңа сіз айттыңыз ғой, бізде заң бар. Негізі ондай заңды мен көрген жоқпын ол жақтан. Шынды керек. Жаңа айтып кетті ғой, сіздің өз шешіміңіз болмай тұр деп. Шында да сізді тұрмысқа беріп жатқанда, сізге жауапты кім еді? Ең үлкен әпкеңіз. Сол әпкеңіз сізге жауапты болғаннан кейін, сізді ары қарай алу керек еді. Өйткені ол сіздің анаңыздың орнында тұр. Сіз үшін шешім шығарған соң дейсіз ғой. Ол шешім ондай шығармау керек еді басында. Сіздің жаңағы айтқан 13 жасында қалдым дедіңіз анаңыздан, иә? Мен 12 жасында қалғанмын анамнан. Шында да мен де Қарақалпақстаннанмын. Жаңа сізді жұмысқа шақырып, жұмыспен қамтамасыз етіп отырған бұл Гүлшарат Жұбаева, ол да біздің елдің қызы. Шынына келгенде. Бұндай жағдайлар бәріміздің басымыздан өтті. Шын мәніне келгенде, жаңағы, біздің де бұл жақта ешкім болған жоқ, келгенде ешкімден көмек күткен жоқпыз. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз қой, елге бармаған ма, қанша жыл болды дедіңіз? 10 жылдан асты. 10 жылдан асты. Мен осы жаққа тұрмысқа шыққанда, еліме 13 жылда бір рет бардым. Неге дейсіз? Өйткені мен ешкімге салмақ түсіргім келмеді. Біріншіден. Екіншіден, жолдасыммен бірге болғаннан кейін, көбіне жолдасымның айтқан тыңдап отырам. Сіздің тағы бір келіспей отырған. Бұл енді менің өз пікірім. Енді сізге бұл жаңақ сабақ болсын деп отырғанымда, сіз айттыңыз, менің жаңағы күйеуім араққа салынып кетті дедіңіз. Дұрыс па? Сол салынғанда сіз неге көмек бермедіңіз? Маған сол бір ой келді да, неге ол сіздің балаларыңыздың әкесі ғой, осы уақытқа дейін ол сізді асырады, келді, солай емес пе? Бірге тұрдыңыз, солай ғой. Бұлай қарасақ, балалар ең бастысы ананың бақыты, шыны керек, балалардың денінің саулығы, дені сау, аман есен көз алдында жүргені, бұл үлкен бақыт ана үшін, ең басты бақыт. Ал енді кішкене сол ер азаматыңыз мүмкін жаңағы қиналғаннан ішкен шығар. Мүмкін. Сол кезде, может, сізден ол қолдау күтті ма? Кім білет? Сол кезде кішкене демеп жібергеніңіз деме. Өзіңіздің бір әйелдік жаңағы қулық дейді оны. Негізі бұл ақылдылық.
шынына келгенде. Сондай бір демеу көрсетіп, саған не болды? Осынша уақытқа дейін бригадир болды дедіңіз. Бригадир анау-мынау адам болмайды. Сіз енді мүмкін менің құрдасым боларсыз. Жаң айтып отырсыз қой енді 96-шы жылғы балаларым, ең үлкеніңіз 96-шы жылғы, иә? Ендеше менің ең үлкен балам 91-ші жылғы болып тұр. Сондықтан бұл сізге емес әйел азаматтарына айтып отырғаным ғой. Еркекке сенгенше, екі босағаңа сен деген қазақ халқы мақал айтқан. Жақсы айтыңыз, рахмет. Иә, сондықтан да сізге айтқадым, қазір міне сізге қандай мүмкіндіктер жасап жатыр. Бұған да тәуба шүкір деңіз. Міне, қызыңызды балабақшаға орнатты. Балаларыңызды жаңа әлеуметтік көмек алып отырсыз. Енді Гүлшарат ханым шақырып тұрғанда, бұл сізге үлкен жол ашып беріп жатыр өміріңізге деген. Бұған енді тек не керек? Бұған тек еңбек пен талап керек. Болды, мен басқа еш нәрсе айта алмаймын. Иә, Лиза апайымызды мүмкін көпшілігі танымай отырған шығар. Елімізге белгілі актер Әбунәсір Серіковтің жары бұл кісі. Енді өзіңіз не дейсіз әпке? Жаңа айтып кеттіңіз ғой, заң бар деп. Бізде заң дегенді мен түсіндіре алмадым да. Бізде енді үлкендердің сөзіне шықпау деген не да? Енді заң өзімізде да. Сол семьяда да. Соны дұрыс түсініп алыңыз. Сосын мен күйімнен 3 жыл емес, 4 жыл болды. Мен ол кісінің қолынан қаққан жоқпыз. Ол отыр десе отырамыз, тұр десе тұрамыз. Как не солдат. Ол мынау балалар қайтып келгенін қалай ма екен? Әкелеріңнің қайтып келгенін қалайсыңдар ма? Қалаймыз дейді ана кішкентай қыз, иә дейді. Ой күнім әшейін. Сіз өзіңіз қалайсыз ба? Ол бір рет емес, мен бірнеше рет пышақтағанда, просто соны айта бергенге болмайды да балдардың көзінше. Жақсы. Енді анандай да, бізде тәрбиеде күйеудің бетіне алуы не деген жоқ, иә. Ол бар. Иә. Сол үшін сіз мен дұрыс түсініңіз. Ол қал дегенмен өз қалауы сол болды, кетті. Біздің студиямызға қонаққа бүгін әнші Асан Пердешев бауырымыз келіп отыр. Асан да өзі қиындық көріп өскен, көп балалы отбасында өскенсің, иә Асан? Иә, иә. Иә. Жаңа ағамыз өте жақсы айтты, мына кісілер, әпкелеріміз, апаларымыз өте тамаша айтты. Бәріміз де кішкентай болдық. Мен де өзімде сондай жағдай төмен отбасында шыққан жігітпін. Ата-анам болды, бірақ енді жағдайымыз төмен болды ауылда. Сол кішкентай кезімізде менде де сондай ой болды. Үлкейсем осы ата-анамды қинамаймын деп. Аллаға шүкір, сол арман жетелеп сол күнге жеткізді. Қазір Аллаға шүкір, ата-анам жақсы. Қуанам. Бірақ менің де осы бауырым сияқты сондай айтқан кездерім болған, көзіме жас келген кездер болған. Сонау базарда жүріп жаңағы су сатып сондай кездер өтті енді, ол көп жігіттердің де басынан өткен шығар, мен енді оның бәрін айта бермейін. Бірақ бәрі алда, Алла қаласа бәрі жақсы болады. Осылар үлкейсе, ертең сізді алақанына салып жүретін осындай ұл қыздар болсын. Алла сол күнге жеткізсін деймін. Рахмет, рахмет Асан бауырым. Алла разы болсын. Бүгін бізге қонаққа аса қадірлі Асар Уме әлеуметтік қорының директоры Асхат Нұрмашев мырза келіп отыр. Ортаға шақырайықшы. Ол кісінің бір айтары бар екен. Қош келдіңіз, Асеке. Қош көрдік. Рахмет. Yeah, сіздердің қорларыңыз немен айналысады? Бір қысқаша осындай бір мәлімет беріп кетсеңіз. Қорымыздың ең басты мақсаты қиындық, өте қиын жағдайға тап болған көп балалы отбасыларға үймен көмек қолын созу. Көмек созу және оларға үй салу немесе үй сатып алып беру. Өмір тек бал мен шекерден тұрмайды, немесе ол кедір бұдырсыз даңғыл жол емес, оның үстіне маңдайға жазылған тағдыр деген бар. Бәлкім бұл отбасына осындай қиындықтарды берудің ар жағында жаратқанның бір үлкен сыйы жатқан шығар. Себебі өмірдің заңы солай ғой. Қиындықсыз, күрессіз бақытқа жету оңай емес. Расында Светлана анамызға бүгін біздің тосын сыйымыз бар. Олай болса, Асхатжан өзің айта ғой. Иә. Ал біздің Асарумен негізінде ол қор ғана емес, ол бізде қазір біз жайлы ел, халық қозғалыс деп айтады. Сіздің жағдайыңызды көріп, білесіз, сізге келдік. Халық бізге сенеді. Өйткені біздің мақсаты шынайы мұқтаж отбасыларды табу.
сізді көрді ел. Және 6 миллион теңгеге жинап, бүгін сізге үй табыстаймыз. Қошеметтеріңіз, бәрекелді. Қошеметтеріңіз ал, сүйінші. Қазақтың тағы бір отбасы үйлі болды. Алла разы болсын, Асеке. Айтыңыз. Айтпесек, ол үш күнде жинаған сумма. Үш күнде жинаған сумма. Алла разы болсын. Сіз жағдайыңыз көріп. Әпке, күтіп бедіңіз бүгін осындай сыйды? Күтпеді. Күткен жоқсыз. Енді өзіңіз бір тілегіңізді айтыңыз, сонымен хабарымызды түйіндейік. Осы нені күтпеп едім. Рахмет сіздерге. Алла рыза болсын. Алла молынан жарылқасын. Не дейміз? Күні-түні дуадамыз. Рахмет сіздерге. Сіздерге де рахмет. Алла жарылқасын. Шешім бар деген бағдарламаға да. Рахмет сіздерге. Жақсы. Не? Бір ананың қуанышы бүкіл халықтың, қазақтың қуанышы сияқты бол. Барлығымыз осы бір керемет көңілгейде қуанып тұрғандаймыз қазір. Светлана алтын алқалы ана, ол мәртебелі есім, ол ананы ардақтаудың белгісі, оның балаларын өсіру жолында көрген бейнетіне берілген ұлттың алғысы, ол мемлекеттің анаға көрсеткен құрметі. Біз дәл осы бір ұрымтал шақта анамыздың тығырықтан шығып кетуіне көмектесіп, демеп жіберсек болғаны, әр қарай ол кісінің балалары да жетіліп кетеді. Өмірде барлық мәселенің шешімі бар, тек оны таба білу керек. Аман сау болыңыздар, ағайын.